Көктем көріністері. Бір қыз жігітіне еркелеп отырып, көктем деген ғажап емес пе? Махаббат, жаңарған табиғат. Жаным, сен де көктемнің келгенін күтесің ғой, а? Әрине, күтем, күтем. Мен сияқты ма? Жоқ, сенен де қатты күтем. Көші? Тіпті көктемге деген сағынышым көңіліме сыймай, жырға айналды ғой. Нүкетай, мен сені мұншалықты романтик екен деп ойлаған жоқ ем. Оқып беш қане. Көктемді күттім қанша күн, күтпек түгін аңсадым. Зимний балон алған жоқ ем. Галалеттан шаршадым депті жаңағы жігіт. Айтпақшы, Мұқаш, соңғы кезде бәрі джип-джип деп қоймай жүр. Мініп жүрсіз ғой сіз өзіңіз. Осы джип дегеннің басқа көліктен айырмашылығы қандай? Айтыңызшы. Айырмашылығы ма? Тыңда, джип автокөлігі деп басқа машиналар мүлдем бара алмайтын. Барса келе алмайтын. Тірі жан жоқ, ми батпақ, мидай дала. Құла түздегі қияға барып, тіреліп, буксап аттап отырып қалатын машиналарды айтады. Нар түйенің басы бір қисайса қайтып мал болмайды дегені рас екен ау, Ареке. Көктем келді. Бір мал дәрігерге шатырдан еріп құлаған үстігіміз қақ маңдайына тиіп өлген есектің өлімдігін әкеп, диагнозын жазыңыз десе дәрігерде біздің нұрекеңдер сияқты романтик екен, ұзақ ойланып отырыпты да, ерте солған гүл деп жазып жіберіпті. Нұргүл, не салып отырсың? Әжептеуір салады екенсің ғой. Ана суретіңе қарап, сілекейіміз шұбырып кетті ғой. Бұл жұмысым неоклассицизм жанрында көктемгі күндің шапағы деп аталады. Мына салғаның күн ба? Иә, мынау күн, мынау шапағы. Мен байғыс бағанадан бері қуырылған жұмыртқа екен деп отырмын ғой. Қайдан білейін? Шынымен қарнымыз асып кетті ғой. Әнді тыңдайықшы. Сөйтейік. Бір жұмыртқа туралы ән бар.